Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ama ba'd, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuh. Bağırlar, Allah Ta'ala kadamlarınıza sahaptan jatsın. Bugünkü takırıbımız künah jaylı bolmak. Yindi künah jene onun keşirimi, künah jene onun İslam'dağı oranı, nemese adam balası dünyaya keldi künahsız bolup kelmeydi. Jene sol adamzattın künaharlardın içindegi en abzalı özünün künasına tövbe kılgandığı emes pe edi? Bağırlar, her bir adam osu dünyaya alğaşkı közünü aşıp, balagatka jetip, akıl sanalı türde kadam basa deken, ol kisinin jasagan amaldarı özüne ye düşman bolat, ye dost bolat. Ekeuinin bireu gana bağırlar. Eş kaşan ortası bolmaydı. Jol ekeu ak, bireu ak bolat, bireu kara bolat. Mına ömürde osu dünyanın arasında ömür süre jüre köp adamlar uyuktap jüret. Köp adamlar uyuktaydı. Bırak sol oyaudun kay uaqta oyanatının, sol kisinin kay uaqta oyanıp kaysı bir uaqta tura jolun izdep tabatının bir Allah'a mälim. Mümkün ömür bakı uyuktap ketet. Ol kisi mümkün 80 yıl ömür süret. Mümkün 100 yıl ömür süret. Bırak sol yıldardın barlığında uyuktap ketet. Al birevlerge Allah Kuday özü jazıp hidayatın berse, jastık şağınan İslam'da ösüp, jastık şağınan imanda ösüp, jaksı jolun tağdaudu nasip etet. Sol üçün bolsa gerek, osu meşitte Kazakistan'ın meşitlerin jastar toltırıp jatkanına kanday kuanamız. Özünün jastık şağın, jigittik jigerin Allah'ın ırzalığına jumsaydı. Jene osu imanın kötere bilet. Oyau dedik. Onday bolsa oyau degenimiz ne? Jene bul kaydan gana oysalın dekin. Көп кітап ақтара отыра бір үлкен ғұлама кісінің Мәдариджу Сәликин деген кітабын қолыма түсе кетті. Сол кітаптың ішінде оқи келе мына бір тақырып келді ғой. Адамның ояу жүруі. Адам ояу болу үшін үш дәреже болады екен. Біріншісі Алланың берген нығметіне көңіл бөледі. Яғни, ең алғашқы көзі ашыла бастағанда адам Алланың нығметін сезе бастайды. Яғни, не нәрсе берілсе Алла таманынан, бұл Алланыкі дейді. Менікі демейді. Мен таптым, мен болдым, мен толдым демейді. Бәлки, Алла Құдайдың ісі ғой. Şükür Allah'a deyip basın iye bastaydı. Bu alğashkı oyanudun kadamı. İkinci oyanudun kadamı künasına köngül böle bastaydı. Men künahar ekenmin qoy. Ne istep jürmün özü? Ne istemedim? Deyip aldartına karaylay bastaydı. Al üçüncü сатысы бұл өзінің өткен және келешек күндерінің есеп-қисабы басталады. Тірі күнінде. Кешегі күнім қалай өтті? Бүгінгі күнім қалай өту керек? Болашағымды қалай жоспарладым? Және алға қойған мақсатымнан бүгін қаншалықты жақынмын, қаншалықты ұзақпын деп өзіне сауалдар қояды. Осы дәреженің ішінде siz kay jağında ekensiz. Oylanıp bayqaңызшы. Al biz
Осы дәрежелердің барлығын талдамай бір бұрышын түртіп өтіп кетейік бауырлар. Ол күнәларға көңіл бөлу. Күнәларға көңіл бөлу. Күнәларына көңіл бөлген адам соны өшіруді қалайды, дұрыс па? Сол өшірілсе екен дейді. Неге екенін білесіз ба? Өмірде бір үлкен ақиқат бар. Қандай да бір күнә жасалынса, міндетті түрде оның жазасы болады. Міндетті түрде оның жазасы болады, бауырлар. Жазасыз күнә жоқ. Ойламаңыз. Алла Тағала менің жасаған амалымнан ғапыл екен. Көрмей тұр екен. Естімей тұр екен. Кешіріп жібереді деп. Жоқ. Күнә бар ма? Оның жазасы болады. Бұл өмірдегі ең үлкен ақиқат, бауырлар. Бұл ақиқаттан көз жұматын екі адам бар. Біреуі надан адам, біреуі ақымақ адам. Болды. Басқа ақыл есі дұрыс адам біледі. Күнә жасады ма? Оның жауабы бар. Күнә істедіңіз бе? Оның ақысын аласыз. Құранда сүйтіп жазылған өйткені. Қалай деп айтады Алла Тағала? Раббымыз айтады. Кімде кім қылдай да жақсылық жасаса соны көреді. Кімде кім қылдай да жамандық жасаса соны көреді дейді. Бауырлар, жақсылық жайлы бір жайт, бірақ біз бүгін күнә жайлы сөйлейікші. Маңыздырақ қой. Онда біліңіз, осы Құранның аяты көп адамның шашын ағартқан. Бірақ біз бұны оқимыз, жай ғана өтіп кетеміз. Қылдайда күнә болса, соны көресіз, бауырлар. Бұл үлкен өмірдің ақиқаты. Ойланыңыз, тоқтаңыз бір сәт. Қарайлаңыз жан-жағыңызға, қайда келдіңіз? Алға қойған мақсатыңыз қандай өмірде? Не мақсат қойдыңыз? Сол мақсаттың жанында қай жақтасыз? Жақындадыңыз ба? Ұзақтадыңыз ба? Көп адамдардың өмірінің мақсаты машина алу шығар. Үй алу шығар. Атақ, мансап. Бірақ соған жеткен адамдардан сұраңыздаршы. Атаққа жеттің ба? Ия, халық қадірледі. Мансап, ия, азды көпті ие болдық. Көлік, жақсы-жақсы көліктер міндік. Үй, кең, биік, зәулім үйлер көрдік. Сол мекен мақсат өмірдің. Сол мекен осы 60 жыл, 80 жыл бойы азап көруге, бүкіл өмірін тігуге арзайтын нәрсе. Сол мекен? Жоқ, ол емес. Ол емес, бауырлар. Біз бұл жерден егер осы мақсатта тұрсақ, қатты қателесіп жүзіміз қыбылаға емес, басқа жаққа бұрылып қалады. Өмірдегі мақсат Алла Табарака ва Тааля айтқандай: мен адам менен жынды ғибадат үшін жараттым дейді. Құлшылық үшін. Құлшылыққа жаратылған екен пенде. Әр бір адам Аллахқа құлшылық үшін жаратылған. Егер бір зат өзінің жасалынған кәлиясынан, себебінен басқа іске қолданылса, не болады деп ойлайсыз? Мысалы, шашқа арналған тарақ. Бірақ оны менен шаш таралмаса, нан турасаңыз бола ма? Жарай ма соған? Шеге қақсаңыз жарай ма? Не шеге суырсаңыз? Жер қазсаңыз ше? Жоқ. Жарамайды оған. Адамда солай, бауырлар. Сол үшін адам
бақытын дүниеден іздеймін дейді, бірақ сол дүние келген кезде өзінің бақытсыз екенін сезінеді. Атағыз дейді, бірақ соған жеткенде өзінің жалғыз қалғанын сезінеді. Мансабыз дейді, сол кезде өзінің жанынан шын досы кеткенін сезінеді. Тек қана айрылып жатқанын сезінеді. Қосылып жанына тапқаны үдеп көбейіп жатқанын емес, бәлкі тапқаны азайып кемейіп жатқанын сезеді. Себебі адам ол үшін келмеген дүниеге бауырлар. Атақ, мансап, басқа да заттарды іздеп келмеген. Егер сіз бақытты сол жақтан іздесеңіз, сіз қателесесіз. Басыңызды әлі соғатын жарыңыз көп екен онда. Адам баласы құлшылыққа келді бұл дүниеге бауырлар. Құранда айтады: «Әлі бидикриллахи татмаиннул құлуб» дейді. Біліңіздер, Алланың зікірімен ғана жүректер орнығады дейді. Жүрегіңіз тулайтын кездер бола ма? Қысылып, мына дүниеге сыймайтын кездеріңіз. Таптыңыз, іздедіңіз да бір мақсатпенен. Жеткен уақытта ол емес болып шығады. Жүрегіңіз айтып тұрады да, жоқ, бұл емес дейді. Сенің іздегенің бұл емес қой деп айтады сол кезде. Өйткені адам өзінің орнын таппады. Қайдан табады екен? Алланың зікірімен орнын табады. Алланы есіне салу менен ол адам өзінің жүрегінің тыныштығын, жүрегінің рахатын табады. Біздің өмірімізде Аллаға жақындататын қандай нәрсе? Қалай жақындайсыз, айтыңызшы? Алланың сүйген амалдарын жасау арқылы жақындайсыз, дұрыс па? Және қалай ұзақтайсыз? Алланың сүймеген ісін жасау арқылы ұзақтайсыз. Ондай болса бауырлар, сізді және бізді жасаған күнәларымыз Алладан ұзақтастырады. Қанша сол күнәға барған сайын Алладан ұзақтай бересіз. Ендеше бауырлар, мына дүниеге ояу қараңыз. Ояныңыз, көзіңізді ашыңыз. Күнә бұл сіздің жауыңыз. Бұл күнәдан айырылмасқа болмайды. Бірақ Алланың сөзі бар. Кімде кім қылдайда бір жамандық жасаса, соны көреді дейді. Алла өзінің уәдесін, өзінің сөзін екеткен кезі болды ма бауырлар? Жоқ. Алла айтты ма, ол бітті. Қылдайда бір жамандық бар ма сізде? Соны көрмей, ешқандай да бір жақсылыққа жете алмайсыз. Ендеше күнәларды кетіру жолын іздейікші. Алла Тағала сол кетіру жолына бізге жол қойған ба екен? Әлбетте. Өйткен Алла Тағаланың өзі айтпай ма? Менің азабым өте қатты, бірақ менің мейірімім одан да асқан, одан да асқан зор дейді. Алланың мейірімі Алланың ашуынан жоғары тұрады. Алланың мейірімі Алланың азабынан биік болады. Онда бізге және сізге Алла Тағала қандай жолдар қойған екен сол күнәміздің кешіріміне? Не істесек Аллаға жақындаймыз? Не істесек ертең сол жаман істерімізден ажыраймыз екен? Ғалымдарымыздың айтқан сөздері көп. Бірақ сол сөздерді жинап алсақ, күнәнің 10 түрлі кешіретін жолы бар екен. 10 түрлі. Аз емес, өте көп. Алланың мейірімінің кеңдігін осы 10 түрлі затты айтып келе жатқанда таңырқайсыз бауырлар. Оның төртеуі мына дүниеде екен. Мына дүниеде сол төртеуіне жете алмаған адам
Kabirde jetedi eken. Kabirde tağı da 3 Allah'ın keşirimi kütüp turat. Odan da kur kalgan adam kıyamette 3 Allah'ın keşirimi kütüp turat eken. Ol kay esikter eken bawırlar. Sol esiklerdi jaymendep aşıp körekşi. Mına dünyadegi Allah'ın keşirim esikleri. Siz, biz bir kandayda bir amal jasaymız. Bırak katelik keter, kına keter. Sol künanın joyluğu üçün birinci orında en alğaşkı esigi bul tövbe. Tövbe esigi. Künasının keşirimin surap, şın ökünü. Künasının küna ekendigin moyındau bolat bawırlar. Tövbe esiginin kengdigi sonday. Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga bir qariya kisi kelipti. Qariya kisi kelip paygamberden surayt. Ey Abdümüttalib'tin balası, bir adam bar dünyede. Mına alemdegi küna bitkeninin barlığın jasağın. Kanday küna bar, sonun barlığınan ülesi var. Sol adam Allah'a jüregin aşsa, keşirşi dese keşirema deydi. Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadı, elbette. Elbette keşiret. Allah'ın merimi ken deydi. Ana o kisi kuanıp ketet. Sütüp ketip bara jatıp toxtay qalat. Sütedi de jäne burılıp. Al eger ol adam pende qoy. Qaytadan kına jasap qoysa şe deydi. Keşiret deydi. Sonan son sel toxtay turup al tağı jasasa şe deydi. Tağı da sol künağı ırınıp kalsa. Paygamberimiz aytadı. Eğer adam Allah'dan keşirim surap şarşamasa, Allah tağala keşirip şarşamaydı deydi. Allah tağala keşirimden şarşamaydı. Sonda әлгі қария кісі қолын көкке көтерген күйі La ilahe illallah деп Allah'ını мақтай бұрылған екен дейді. Бауырлар, тәубенің есігі үлкен. Бірақ уақыты бар. Ол уақыт адамның жаны алқымына жеткенге дейінгі кез. Кімнің жаны алқымына жетеді? Ол кісінің тәубеден үлесі қалмайды, бауырлар. Күнәлерімізге тәубе етіп қалайық. Тәубе дегеніміз күнәңізді мойындап, соған қайтып бармаймын деп сөз беру екен. Екінші есік бұл истиғфар есігі. Алладан кешірім сұрай білу есігі. Пайғамбарымыз айтады. Барлық адам баласы күнәһар, солардың ішінде күнәсінің кешірімін сұраушысы абзалы дейді. Ең дұрысы адамдардың ішіндегі күнәсінің кешірімін сұрайтыны дейді. Алладан көп кешірім сұрау керек, бауырлар. Бір кітаптарда жазады. Бір ғалым кісі түнделетіп ел аралап жүрсе, түнде бір кісі үйінің шатырына шығып, Аллаға жалбарынып тұр дейді. Сол жалбарынып тұрғандағы бір әсем айтқан сөздері: "Аллаһумма ғафирли, фа иллам тағфирли, фағфирли" деді дейді. Я Раббым, мені кешірші. Егер мені кешірмесең, кешірші деді. Есік жоқта басқа қағатын. Яғни, Раббым, менің күнәмді кешір. Себебі,
Осылай кешір деп қағатын басқа есігім жоқ деді. Бауырлар, басқа есік жоқ. Алланың есігінен басқа. Бұл есікті жаппаңыздар. Пайғамбарымыз айтады, мен күніне 70 мәрте күнәмнің кешірімін сұраймын дейді. Пайғамбар. Ал бір сөздерінде айтады, мен күнәмнің кешірімін бір күнде 100 мәрте сұраймын дейді. Сіз неше мәрте сұрайсыз? Неше мәрте күнәңіздің кешірімін сұрайсыз күніне? Бауырлар, мына қу дүниеде таңға жақын әтешпенен бірге тұрамыз. Кешке жұлдыздардан кеш жатамыз. Сол дүниенің арқасында тіпті оңға солға қарамай өтіп кетіп жатқан күндер ай. Бауырлар, сол күндер қайтып келмейді ғой, білесіз бе? Сол күндер қайта оралмайды. Сол бір сәттер қайтып келмейді. Күнәңіздің кешірімін сұрап қалмасаңыз, қайда барып тоқтайтынымызды білмейміз ғой. Алланың күнә кешіретін есіктерінің бірі бұл қайырлы амалдар. Жақсы ізгі амалдар. Алла Тағала айтады. Жамандықтың соңынан жақсылықты ергіз өшіріп кетеді дейді. Яғни бір қандай да бір күнә жасасаңыз, соңынан жақсылық жасаңыз, ана күнәні жаба бастайды дейді. Сол күнәні өшіреді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламнан келген хадистер бар. Сонда айтады. Егер бір адам бір күнә жасаса, иығында екі періште отырады. Оң иығындағысы жақсылығын, сол иығындағысы жамандығын жазады. Сонда оң иығындағысы сол иығындағысына басшы дейді. Сол иығындағы адам, егер сол иығындағы періште адамның жасаған күнәсін байқап қалса, бірден жазайын деп тұра қалып, оң жақтағыдан сұрайды екен дейді. Мына адам жасаған ісін көрдің бе? Жазайын ба дейді екен. Сонда оң жақтағысы айтады екен, тоқтай тұр. Бір сәт күте тұр дейді екен. Мүмкін кешірімін сұрап қалар. Мүмкін жақсы амал жасап қалар дейді екен. Қараңызшы, Алла Тағала сіз бенен бізге күнәміздің жазылмауын қаншалықты жауып тастады деңіз. Пайғамбарымыздан келген көп деген сөздер бар, білесіздер, қайырлы, сауапты амалдар үшін. Олардың күнәнің кешетіні жайлы айтылған сөздер көп. Мысалы, пайғамбарымыз айтады, кімде кім 5 уақыт намаз оқса, және әр намазынан соң 33 рет субханалла, 33 рет әлхамдулилля, 33 рет Аллаху акбар деп, 100-ің ішінде «Ла иляха илляллаху вахдаху ла шарика лах» деп айтатын болса, Алла Тағала ол кісінің күнәсі теңіздің көбігіндей болса да кешеді дейді. Пайғамбарымыз бір сөзінде айтады. Кімде кім Алланың ризалығы деп, намаз оқимын деп дәрет алатын болса, сол дәрет алған ағзаларынан күнәләрі сумен бірге ағып шығады. Бетін жуса, сол көзінен жасалған күнәләр, қолын жуса, қолынан жасалған күнәләр, аяғын жуса, аяғынан жасалған күнәләр ағып түсіп жатады дейді. Кімде кім екінші бір мұсылман бауырын көріп қалғанда ассалаум алейкум деп қол алысып, қолын сілкісе, екеуінің қолының арасынан күнәлер төгіліп түсе береді дейді. Пайғамбарымыздың бұлай айтқан сөздері көп. Мұның бәрін жасап жатамыз. Жасауға әрекет етіп жатамыз. Бірі қалса, бірақ бірін қалдырмауға жасанамыз, ұрынамыз. Бауырлар, бірақ байқайсыздар ма? Сонда да күнә артылып қалады ғой.
Sonda da küneler artılıp kalıp jatadı. Künelerdi keşiretin tağı da bir yol var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadı. Müslüman adamga kanday rahat. Bir kaygı körse, bir kasret tönse, tipti sarkattanıp ağırsa, ne bolmasa, bir koluna kışken taygana tiken girip, mazasın alsa, bırak soğan bul Allah'a şükür dep, Allah için sabırlık ететін bolsa, Allah Tağala sol arkalı ol kısının künasını keşet deydi. Yani künaları sol Allah'ın bergen kıyınçılıklarından da ketip jatadı eken bağırlar. Karanızlar halayık Allah Tabaraka ve Taala tıptı köp adamlar oylaydı. Menin basıma kaygı berdi. Menin basıma bir kıyınçılık berdi. Ne jazdım deydi au. Bırak Allah Tağala bunu bekerge bermeydi eken. Kanday da bir basınızga kıyınçılık tüsse biliniz, siz tazarıp jatırsız. Sizdin künanız somenin ketip jatır. Sebebi paygambarımız aytat. Sebebi tot basқан, зең басқан темірді жалтырату үшін отқа да салады ғой дейді ұста. Дұрыс па? Ең жақсы жолы сол тот басқан темірді отқа салып күйдіру. Немесе үстінен егеу менен егеу болады. Сол егеу егелесе темір жалтырайды. Дәл сол сияқты бауырлар, басыңызға қандай да бір дер сырқат науқас болса, не бір қайғы қасірет, не бір басыңызға келген ауыртпашылықтар болса, немесе ең құрығанда бір кішкентай бір тікен кіріп мазаңызды алса, біліңіз, Allah'a sabırlık eti üçün keldi bunun barlığı. Sabırlık etseniz boldı, sizdin künanız keşirle beret. Sizdin künanız sonu menen birge öşirle beret. Bırak, bağırlar, osu bir tört nüktenin janında ayta getetin mesele var. Mına dünyaya adam keled. Osu dünyaya kelgende köp adamdar oyau jürmeydi oy. Сондықтан мына айтылған төрт түрлі күнәсінің кешіретін жолдарын көрмей өтіп кететіндер бар. Күнә жасайды, тәубесіне келмейді. Күнә жасайды, Алладан кешірімін сұрамайды. Күнә жасайды, бірақ Алла үшін деп қайырлы амал жасамайды. Қайырлы амал дұрыс жасалыну үшін оның екі шарты бар, бауырлар. Біріншісі, бұл Алланың ризалығы үшін болу керек. Яғни, сіз бір жақсылық жасасаңыз, сол жақсылықтан тіпті рахмет деген сөзді де күтпеуіңіз керек. Түсінесіз ба? Яғни, біреуге жақсылық жасадыңыз ба? Енді ол адамнан тіпті рахмет деген бір ауыз сөз де күтпеуіңіз керек. Екіншіден, сол жасаған амалыңыз шариғаттың аясында болу керек. Алланың рұқсат еткен амалдарынан. Яғни бір адамға жақсылық жасаймын деп, екінші адамды өлтіру емес. Немесе біреуге жақсылық жасаймын деп, біреудің үйін тонап кету емес. Біреуге жақсылық жасаймын деп, доңыз сою емес. Адал Алланың рұқсат еткен амалдарын орындау болады. Осы төрт амал көп адамға нәсіп етпейді екен. Көп адам осы өмірде бұл істерді көрмей,
байқамай өтіп кете береді. Басына қайғы келеді. Бірақ бұл қайғыны Алла Тағаладан келді. Мен сабыр етейін демейді. Бір қайғы келсе бірден налып жылайды. Алла Құдай, мен саған не жаздым? Ойлаңызшы. Сонда өмір бақи рахат пенен майшелпектің арасында жүруіңіз керек екен ғой. Солай деп ойлайды бұл адам баласы. Бірақ бұның барлығы арман екенін біліп тұрсыз ғой. Бұның барлығы орындалмас іс екенін аңғарған шығарсыз, осынша өмір көрдіңіз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның заманында бір әйел кісі шашын жұлып қабір басында жылап жатыр екен. Сонда пайғамбарымыз жанынан өтіп бара жатып, сабыр етіңіз, сабырға келіңіз десе, әлгі әйел кісі жаман көзбен бұрылып қарап, сенің басыңа түскен жоқ қой бұл іс, сен білмейсің деп қайта жылай берді дейді. Пайғамбарымыз үндемей кетіп қалды. Бірақ жанында қалған бір адам анау әйелге айтты дейді: «Ей бейшара Алланың пендесі, жаныңа келген пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям еді ғой, сен не деген сабырсыз едің» дегенде, анау кісі жалма-жан көзінің жасын сүрте пайғамбардың соңынан жүгіріпті. Ол кісі үйіне кірер кірместе жанына жетіп: «Я Расулалла, кешіріңіз, кешіріңіз, мен сіз екенін аңғармаппын мына қайғыменен» дегенде, пайғамбарымыз сабырлық деген алғашқы соққыда болады деген екен. Бауырлар, алғашқы соққы кезінде сабырлық таныту керек болады. Ең бірінші осы кезден сізден білінеді. Көп адамдар бар, басына түскен қайғыны Алладан көргісі келеді, өзінің күнәсінен емес. Құранда айтады Алла Тағала, жер бетінде жасаған адамның күнәсінің себебінен бүкіл апаттар менен қайғы қасіреттер болып жатады дейді. Жердегі апаттар, ауыртпашылық, қиыншылықтар, бұның барлығы адамның жасаған күнәсінен болады бауырлар. Адамнан үлкен залым жоқ жер бетінде. Адамнан үлкен күнәһар жоқ бұл жер бетінде бауырлар. Адам деген атты көтеріп мақтанамыз ау. Бірақ білесіз ба, Абай атамыздың бір әсем сөзі осында келмей ме? Адам боқ, көтерген боқтың қабы, одан сасық боласың өлсең дағы деп. Бауырлар, адам бір тезек іспетті ғой. Немесе сол тезекті көтеріп жүрген қап емес пе? Рас, өлсе мұның жанында тезек одан жақсы болады. Бауырлар, осы төрт нәрседен айырылған адам сонымен амалы бітпейді екен. Алла Тағала өзінің кешірім есіктерін жаппайды екен. Тәубе есігі жабылады, иә, бірақ басқа есіктері ашыла бастайды екен. Ол есіктерге кірмес бұрын өлім жайына тоқталып кетейікші. Өлім. Мұны ажал деп те айтамыз. Кейбір жиындарда өлім туралы бір ойланыңыздар, ажал туралы бір ойланыңыздар десе, молдеке, осы қорқытқаныңызды қашан қоясыз, бір қуантсаңызшы дейді. Дұрыс, сол қуанту үшін айтып жатырмыз ғой өлімді, білесіз ба? Қуанту үшін айтып жатырмыз. Өлім деген сөз, ажал деп айтылса, ажал деген арабтың сөзі, уақыт дегенді білдіреді. Адамға уақыт берген. Бір ақын айтпақшы, өлшеніп берген өмір бар, уақыты менен озарсын дейді. Иә, адамға өлшеніп берген уақыт бар, талқаныңыз таусылған күні кете бересіз. Пайғамбарымыз айтады, бұл өмірде жолаушы сияқты болыңыздар. Көлеңкеге бір сәт келіп демалды да, қайтадан аттанып кетті дейді.
Бирок көп адамдар бул өмүрдө көлөңкөгө келип демалган адам сыякты эмес. Сол көлөңкөнүн астына өмүр бакый сол жерге калууга келет. Бирок ал көлөңкө убакыты менен көшүп, экинчи бир адамдын үстүнө көлөңкө болотунун аңгармай калат. Өзүнө бир күн жаймаш убак келип, көлөңкөнүн убакыты аусады гой баурлар. Караңызчы, пайгамбардын мисалы кандай керемет мисал. Бир агач туруп, төбөсүндө күн турса, bir şetine gana kölünke tüset. Sol bir kölünkenin astındağı adamlar kuanat, bırak kün bir orında turmaydı koy. Ausqan kezde kölünke ausıp ikinci bir jaqa qaray sayalay beret. Bizdin ömürimizde sol. Bul bir jönkülgen köş. Kimder kelip, kimder ketip jatkan jok bawırlar. Ne bir batırlarda keldi, ne bir aqındarda keldi, ne degen ulular keldi. Bırak solardan biri kalmadı. Baykamadınız mı? Umar ibn Abdülaziz degen bir sahaba, bir tabiin galım kısı öttü. Bu kısını 5-ci halif deyip ataydı. Tabiin deyip keşirinizde. Bu kısı 25-ci halifa rettik sanında. 25-ci halifa. Bırak halık bunu 5-ci halifa deydi. 4 halifadan keyingi deydi. Ortadaki 20'nin bärin sızıp tastaydı. Nege dese paygambardın adal jolunu ustangan adam deydi. Sol kısının bir sätinen misal aytayınçı. Kurban ayt boldı deydi. Ol kısı ayt namazı okup berip jürttı. Osunday meyram keldi aldarınızga dep meyram men kutuktadı da meşitten şıktı deydi. Bir kisi soñunan ergen koy. Meşitten şıkkan küy kabristanga bardı deydi. Jürttin barlığı onu oylap jatkan jok. Barlığı kuanış üstünde. Barlığı bir sol toydu toylau menen äure bolup jatkanda älgi kisi kabırga geldi deydi. Sol kabristanga kelip biraz karap durdu da közüne jas aldı. Сүйтіп, мынадай деген жыр шумақтарын айтты дейді. Атайтул қубура фанадайтуха. Айналь муаззаму вал мухтақар. Тафанау жамиан фама мухбирун. Мату жамиан фаматал хабар. Фая саили ан унасин мадау. Амалака фима мада мутабар. Kabirge keldim. Söytip dawıstap aittim deydi. Kan sol ulular. Kan sol mıktılar dedim deydi. Bırak kabirden mağan eşkanday jawap kelmedi. Tıp-tınış kabirstan ündemedi. Sonda jüreğim aittı deydi. Faya saili, ey surauşım, an unasin mazau. Ötüp ketken adamdar jayında surauşım. Sol ötkender sağan ğibrat bolmadı ma dedi deydi. Sağan sabağı emes ba mının barlığı. Sol üşin aytat paygambarımız. Men burun kabırstanga barıp ziyarat etuden sizlerdi tiyatın edim. Bırak қазір тыймаймын. Барыңыздар, аралап көріңіздер. Сіздерге ақыреттеріңізді еске түсіреді деді. Халайық, уақыт оқытмен қабірге барыңыз. Кішкентай отырыңыз. Жалғыз барыңыз. Көріңізші қабірді. Не деген ұлылар жатыр? Не деген жақсылар жатыр? Байлар да, кедейлер де. Тіпті Қыршын кеткен сәбилер де, әйелде еркек де барлығы жатыр. Біреуіне де Алла Тағаланың уақыты келгенде артық бір сәтте уақыт берілмеді. Уақыты келді, өмірден озды. Бұл Алланың бұйрығы. Адамға өлшеулі берген уақыт бар. Мәңгі қалам десеңіз де, бауырлар,
kalu yok. Ömürge kelu var da kalu yok dep aytatını sodan. Peygamberimiz aytat. Adam balasının janı şığarğa tağağan sätte köz ışında köz ışında ölüm periştesi körinet deydi. Köz ışında sonu köz ışında körse de sol ölüm periştesi ekenin tanıydı eken adam. Tanıydı. Sonu kör degen sol periште әп сәттак маңына келеді дейді. Бір мезетте көздің ұшында көрінді, жанына келді. Болды. Келгеннен кейін алғанын, келгенін алмай кетпейтін зат қой ол. Келгеніне бекер келіп, бекер кетпейді. Келді ме, онда алып кетеді. Жан аяқтан бастап шығады дейді. Аяқтан бастап шыға бере, шыға бере. Бұл пайғамбардың сөздері, бауырлар. Жан осылай шығып, шығып алқымға келеді. Алқымға келіп, сонан соң жан кете бастайды. Пайғамбарымыз айтады. Шыққан жанның соңынан көз еріп қала береді дейді. Сол үшін тіпті ұйқыда жатқан адам да жан тапсырса, көзі ашып қалмады. Яғни, шырт ұйқыда жатқан адамды көз алдыңызға келтіріңіз. Сол адамға жан алушы келсе, сарт етіп көз ашылады екен. Жанның соңынан көз еріп қалады деген пайғамбардың сөзі содан. Ғалымдарда бір ғана талас бар. Жан ауыздан шыға ма, көзден шыға ма, білмейміз дейді. Бірақ көз сол шыққан жанды қимай, соңынан еріп қалады екен. Сол үшін дүниеден өтіп кеткен адамның көз қарасы ауыр болады. Қорқынышты болады. Тірі адам сол үшін дүниеден өткен адамның көзіне қарай алмайды. Өйткені сол көзде жан алушының бейнесі қалды. Оны жүрегіміз, жанымыз сезіп тұрады. Кім із тастап кеткенін? Өзіміз сезбесек те. Сол үшін көп адамдар өлікке барады, бірақ басына кіре алмай тұрады. Өлетінін білет, барлығымыз білеміз, кетеміз. Бірақ, мына адам дүниеден өтті, келіңіз десе, басын төмен салып, жоқ, сіздер өздеріңіз қарай беріңіздер, деп теріс бұрылады. Адамның жаны шыққан екен, жан алған періште аспанға ала жөнеледі екен. Жеті көк аспанды кесіп өтіп бара жатып, әр қақпаға тоқтап ашып кетеді. Егер ол адам жақсы адам болса, жақсы қос иіс шығып, бұл кісіден керемет иістер шығып, сол қақпада тұрған періштелер, қандай керемет жан еді бұл, қандай керемет жан еді деп аңсап қалады дейді. Ал егер жаман адам болса, қандай жаман иіс еді бұл жан, алып кетіңдерші бұны тезірақ деп жеркенет дейді. Адам баласы жаны шығады екен. Бауырлар Құранда айтады. Фирауын және оның жанындағылар дүниеден өтіп кетті. Бірақ олардың соңынан жер де жыламады, аспанда жыламады дейді Құранда. Білесіздер ма? Өлген адамға аспан менен жер жылайды. Жақсы адам дүниеден өтсе, аспан менен жер жылайды екен. Жер айтады дейді. Не болды? Бір кісінің дүбірі төбемде тұратын еді, мешітке қарай баратын еді ол кісі.
Dükildeyip tizesini koyup, basın sajdege koyup jatat neydi? Sonun dıbısı, sonun dabısı estilmey kaldı koy. Kayda getti bu. Kayda getti eken deyip, jer izdeydi deydi. Sonda aspan aytat deydi. Allahu Akbar deyip, ayhaylaytın dıbısı var et. Azan aytıp. Elhamdülillah deyip aytatın zikri var edi. Bismillah deyip okuytun Kur'an'ı var edi. Men de estimey turmun deydi ekan. Men de estimey kaldım bu adamdı. Qayda ketti bu adam deydi ekan. Al eger jaman adam bolsa, jer de sıyğızbaydı onu. Aspan da sıyğızbaydı. Kabirge alıp gelip tastaladı eken. Osı bir sätten bastap Allah Tağala ol kisinin esigin jap demes. Jok. Jäne bir neşe esik aşat deydi. Ol esikter birincisi janaza namaz. Adam balası dünyeden üzülse paygambarımız aytadı. Kim de kim dünyeden ötse және соның соңынан Аллаға сенетін, жалғыз деп білетін 40 адам тұрып намаз оқитын болса, ол кісінің күнәсі кешірілді дейді. Ол кісінің күнәсі кешірілді дейді. Ойласаңыз. Жаназа намазының өзінің үлкендігін қараңыз бауырлар. Сондықтан жаназаға барудан қайтпаңыз. Сіз көп барыңыз. Mümkün siz kaytkanda sol adamlardan bir ömürev keler. Sizdin de akmatağa oralıp sonğı aktık saparınızga kayır koş aytar. Bu en sonğı sät jer betinde. Osı bir sät, osı bir kez Allah'nın jäne bir esigi eken sol. Adam janı üzüldü. Kabırga koyuldu deyiniz. Bırak sol kabırde de Allah Tağala künesin keşe bastaydı. Sol kabırdın fitnatı, saval cevapları, sol kabırdegi jılan şayandar, sol kabırdın kıskan kezdegi adamının kabırgası bir-birine aykasıp ketip jatkandarı. Bunun barlığı azap. Bırak bul azap benin adamın künəsi kete bastaydı. Şirkinay, sol azap benen kutlup kalsak eken koy künəmizden. Sol künələr menen bitip ketsek eken koy. Kur'an'da aytat. Kanday pende bolsa da sonu körüşü deydi. Jürtlar bul ne eken deydi. Dozaq beken neni köret adamnın barlığı dep qıynalat. Ahırı kele qalımdarımız aytat, "Joq, bul qabr azabı çıxar" deydi. Sonda da awır qoya bawırlar. Qanday pende bolsa da sol azaptın dämin köret deydi. Quranda aytat. Biraq qanday azab ekenin qalımdarımız talasat. Qabrdın azaptarı onun suraq jawabı bir ülken taqırıp et, onu aytıp ketsem qanday bolar et. Дегенмен уақыт тапшы бауырлар. Тағы бір Алланың жаны үзілгеннен кейінгі есігі бар. Ол пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады. Кімде кім дүниеден өтсе, соңынан үш нәрсе бәрібір қалады дейді, амал дәптері жабылса да. Соңынан дұға тілеген баланың дұғасы қалады. Жасап кеткен қайырлы, жақсы амалдар тастап кетсе, көпір салып кетсе, аурухана салып кетсе, қабірстан тұрғызып кетсе, елге бір қандай да бір жақсы қызмет жасап кетсе, сол қызметі қалады дейді. Және жақсылықты үйретіп кеткен тәлімі қалады дейді. Жақсылыққа үйретіп кетсеңіз, соңыңыздан қалады сол нәрсе. Осылай арқылы, осы нәрселер арқылы қабірдегі адамға жақсылықтары барып тұрады.
Сол үшін дүниеден өткен адамға қажылық жасалынады. Жақсы адам болса. Сол үшін сыртынан қайыр садақалар беріледі. Сол кісіге бір жеңілдік болса екен деп. Мұнымен де көп адамдар өз үлесін қалдырып кетеді екен. Сонда да бауырлар, кейбір адамдар осы істерден де күнәсі өтіп кетеді екен көптігі сонша. Бірақ Алла Тағаланың тағы да бір кезеңі бар. Ол қиямет. Қиямет қайымға Аллах табарака ва тааля басқа бір сәттерді алып қалды. Алланың мейірімін қараңызшы. Ол қияметтің қорқынышы екен. Ахвалул қияма. Қияметтегі бүкіл ауыртпашылық адамның күнәсін төгіп тұрады екен. Пайғамбарымыз айтады, қиямет қайым болғанда тас қараңғы болады. Адам баласының барлығы анасынан туылғандай жалаңаш, күнәсін иығына арқалаған, күн ыстығынан тер мойындарына келген болады дейді. Осындай бір сәттерде, осындай бір қиыншылық қияметтің ауыртпашылықтарында адамның күнәсі кешеді. Қандай ауыр бір сәттердеңіз. Қияметтің сол бір ауыртпашылықтарында пайғамбарымыз соларды мысал келтір айтады. Бір адамдар болады. Қияметте періштелер махшарға отты қамшылармен қуып келе жатқан кезде ұзын тілдерін салбыратып бара жатады артында. Адамдар оны біреу езіп, біреу мыжып жатады. Құрттап бір жағы шіріп жатады. Бұл адамдар өмірде тілін тыймаған адамдар. Ғайбат сөз, өсек өтірік, бүкіл тілдің апатына ұшыраған адамдар дейді. Бір адамдардың әуреттері соншалықты үлкен болып салбырап жатады. Адамдар мұжып жатады. Үстінде құрт құмырсқылар шіртіп жатады. Бұлар кімдер десе, бұлар зинадан тыйылмағандар. Біліп тұрса да, сол күнәдан қайтпағандар дейді. Осылайша, осылайша қияметте көп адамдар өзінің күнәлерін арқалап келеді. Иығына арқалап келіп, сауал жауапқа махшар алаңына келеді екен. Міне, осы бір алаңда Алланың кешірім есігінің тағы бірі ашылады. Ол шапағатшылардың шапағаты бауырлар. Шапағатшылардың шапағаты. Солардың ең үлкені пайғамбарымыздың шапағаты. Бір мысал, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады. Қиямет қайым болған кезде күту созылып кетеді. Қатты қиналған, күйзелген адамзат пайғамбарларды іздейді. Ең бірінші үлкен атасы пайғамбарға келіп айтады екен. «Уа атамыз, бабамыз, сіз біздің ең алғашқы бастаушымызсыз». Аллаға да бастап барыңыз, қиямет қайымнау ауыр ғой. Алла Тағала сауал жауабын бастасын. Е дозаққа, е жәннатқа кетейік, бұлай тұрмайық дейді. Сонда адам ата басын шайқайды. Жоқ, менің қолымнан келмейді бұл нәрсе. Осылайша пайғамбарларды іздей бастайды екен. Нұх пайғамбар, Мұса пайғамбар, Иса пайғамбар. Басқа-басқа пайғамбарының барлығына келеді, бірақ барлығы басын шайқайды. Кешіріңдер, мен өзімнің жағдайым қандай болады деп уайымдап тұрмын. Мен бұл іс қолымнан келмейтін адаммын дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға келеді ең соңғы үміт, ең соңғы пайғамбар. Уа Расулалла, мына күнді көріп тұрсын. Халықтың жағдайын көріп тұрсын. Раббымыз есеп қисабын бастаса екен десе, мен соған жаратылғанмын дейді. Мен сол шапағатқа жаратылғанмын дейді. Сөйтіп пайғамбарымыз айтады. Бүкіл пайғамбарлар Алланың бір сырлы дұғасын біледі.
Мен сол дұғаны қияметке үмметіме сақтадым дейді. Өзіне емес, қияметке өзімнің үмметіме сақтадым дейді. Пайғамбарымыз айтады, халық келгеннен кейін Алланың құзырына барып, сәжде қыламын дейді. Сол сәждеден тұрмай дұға жасағаннан Алла тағала, ей пендем, тұр, көтер басыңды, сұрағаныңды берем дейді екен. Сонда Аллахым, мына халыққа рахым қылғайсын дегесін, сауал жауапты бастаңдар дейді. Сауал жауап басталады. Міне, пайғамбарымыздың бүкіл адамзатқа жасаған шапағаты осындай болады. Екінші шапағаты бар. Өйткені пайғамбарымыз сол сәждеден басын көтермейді. Сонда Аллах тағала айтады, пендем, сауал жауап басталды ғой. Көтер басыңды десе, үмметім, үмметім дейді. Сонда Алла айтады екен, жарайды. Сенің үмметіңнен 70 мың адам жәннатқа сауал жауапсыз кіреді дейді. Оларға сауал жауап жоқ, жәннатқа кетті дейді. Қарасаңыз, сонда бар басын көтереді. Кел, қара деп, бір періште ертіп келсе, бір дүйім елді көрдім дейді. Мынау мекен менің үмметім десем жоқ деді дейді. Тағы да қара құрым елді көрдім. Мынау ма десем жоқ деді дейді. Сөйтсем, бір шетте өте көп халық тұрады дейді. Мынау сенің үмметің деді дейді. Мен үмметімнің көптігімен мақтанамын дейді. Осылайша сауал жауап басталды. Сонда адамдар, шапағатшылар басталады. Құран жаттап, сол Құранына амал қылған адам өзінің жақын туыстарынан Алла рұқсат етіп 30 адамға шапағат жасайды. Алланың жолында қанын төгіп жанын тапсырған адам 70 адамға шапағатшы болады дейді. Осылайша осылайша шапағатшылар шапағат жасайды. Яғни Алланың құзырында тұрып, Аллахым, мына кісінің күнәсін кеш, бұл жақсы адам деп ара түседі ортаға. Ең қарапайым шапағатшылар, бауырлар, олар сізбенен бізбіз. Құран-ы Кәрімде айтады, қиямет қайым болған кезде мына дүниеде күнәмен дос болған адамдар қияметте қас болады дейді. Соны айта келе пайғамбарымыз айтады. Бұл аяттың кері мағынасы да бар. Мына дүниеде жақсылықпен өткен адамдар бір-біріне дос болады дегенде сөз бар дейді. Яғни қияметте бір адамды періштелер жетектеп дозаққа қарай тартып жатқанда екінші бір мұсылман тұрып айтады екен, кешіріңдер, бұны дозаққа тартпаңдар. Екеміз бір сапта тұрып намаз оқығанбыз, мен куәмін дейді екен. Мен куәмін оның жұма намазға менімен бірге барғанына. Мен куәмін екеміз тарапы намазда бірге болдық. Мен куәмін мешітке кіріп шығып жатқанын көргенмін деп ортада тұрып бір-бірімізге шапағатшы боламыз. Бауырлар, мына иқтасып бір-біріңізге отырған барлық бауырлар осындай боламыз, бауырлар. Бір-біріміздің қадырымызды біліп өтейік. Бұл өмір кішкентай ғана өмір. Көршімізге жақсылық жасауға бұйырылғанбыз. Ал көрші деген ол ойламаңыз, менің үйімнің жанында 40 жыл тұрған адам деп жоқ. Өйткені сіз бен мен біз 40 жыл тұра аламыз ба екен бұл дүниеде? Бір сәтке келдік, бір сәтке кетеміз. Ондай екен, осы бір мешітте де бірнеше минуттар, бірнеше уақыт отырған адам да сіздің сол бір кездегі көршіңіз. Онда көршіңіздің ақысын беріп өтіңіз. Шапағатшылар шапағат жасайды-ау, бірақ білесіз ба? Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассаламның тағы бір шапағаты бар. Пайғамбарымыз жәннатқа кіреді дейді, ең алғашқы кірушілерден дейді. Кіріп
Кәусәр бұлағынан сусындайды. Сөйтеді де жәннатқа әрмен қарай кірмей тоқтап қалады дейді. Сонда періштелер сұрайды дейді. Келсеңізші, келсеңізші, көрсеңізші Алланың берген нығметтерін дегенде, үмметім, үмметім дейді екен. Ойлаңызшы. Сізбенен бізді танымайды пайғамбарымыз. Көрмеген. Бірақ сізбенен біз үшін жәннаттың да рахатын дәмін татпай тұрады. Сонда Аллах табарака ва тааля айтады екен: «Ей Мұхаммед, үмметің қайда?» дегенде, «Дозаққа сүйреп атқанын көрдім» дейді. Онда бүкіл үмметіңнің барлығын алып шық дейді. Дозақта бір пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның үмметі қалмайды. Оған дейін күнәсінің көргенін көрер, ауыртпашылығын дәмін татар. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның шапағаты менен дозақтан шығарылады. Пайғамбарымызға Аллах айтады: «Мен сенің үмметіңе осы сәттен бастап дозақты арам еттім» дейді. Міне, пайғамбарымыздың осындай шапағаты бар бауырлар. Ал сізбенен біз пайғамбарымыздың сыртынан қанша салауат айттық екен? Сол кісінің жасап кеткен жақсы істерінің қай бірін сүннет амал екен деп тастамай орындап жүр екенбіз? Сағынасыз ба екен? Сол кісінің сұхбатында болуды армандайсыз ба екен? Ең соңғы 10-шы Алланың қақпасы ол Аллах табарака ва тааля пайғамбарымызға шапағат, үлкен шапағат етуіне рұқсат бергеннен соң айтады екен: «Бұл менің пендемнің мейірімі, ей халайық қараңдар» дейді екен. Бұл менің бір жаратқан пендемнің мейірімінің өзі осы. Ал менің мейірімім шексіз болады. Кімде кімнің жүрегінде қылдай да иманы болса, мен соған дозақты арам еттім» дейді екен. Жүрегінде қылдай да, шаңның тозаңындай иманы бар адамды дозақтан алып шығып кетіңдер дейді. Яғни ең соңғы есік бұл Алланың өзінің кешірім есігі. Кімді кешеді, соның бағы болады. Бауырлар, осынша үлкен Алланың кешірімі күтуде. Аллах табарака ва тааля сізбенен бізге осыншалықты үлкен есіктерді айқара ашты ау, сіз жүрегіңіздің есігін Аллаға аштыңыз ба екен? Алла Құдай деп бір сәт жалғыз отырып еске түсірер ме екенсіз? Бауырлар, көзіңізді ашыңыз, ояныңыз. Мына өмір қамшының сабындай ғана деп айтады аталарымыз. Өте қысқа өмір, әпсәттақ өтеді. Бұл өмірдің мақсаты, мәні дүние емес, атақ, мансап емес. Жоқ, бұл өмірге адам ғибадат үшін келді, құлшылық жасау үшін келді, басын сәждеге қою үшін келді. Құранда айтады: «Дозаққа түсіп кеткен бір адам Аллаға жалынады» дейді.
Qala rabbir ci'un. Ey Rabbim, meni qaytarşı deydi eken. Meni qaytarşı deydi eken. Ni üçün? A'malu salihan fi ma tarakt. Özüm tastap ketken ömirde bir qayırlı is bolsa da jasap qalayınçı deydi eken. Bağırlar, Allah Uday siz ben bizge əli demimizdi, talqanımızdı berip tır qoy. Vaqtımız bar. Dünya kurgur keledi. Koldun kiri. Atak mansap keledi. Ol da koldun kiri. Bağırlar. En ülken nığmetti aytayınçı. Ol siz benim bizdin. Allah'a sajde kılığımızdı jazganı. En ülken nığmet. En ülken nığmet. Buğan ne degen baylar, ne деген батырлар, ne деген ұлылар жете алмай кетті осы сәждеге. Бір естігенім бар. Қызылорда өңірінде Манап Көкенов деген атамыз өткен. Мынау айтысты қазақтың осы бір өнерін естіп жүрген адам болса о кісіні таниды. Сол кісі дүниеден салар шағында басында отырған бір адам айтады. Мәке, мен енді үзілетін шаққа келдіңіз. Өмірдің барлық рахатын сіз көрген шығарсыз, арманыңыз жоқ шығар дедім дейді. Сонда айтты дейді. Армансыз пенде бола ма? Рас, қайда болсам да мәке болдым. Қай үйге кірсем де орным төр. Жегенім сол үйдің басы болды қойған. Қайда барсам да абырой менен сіз деген сөз жанымда жүрді. Бірақ бір арманым бар, орындалмай бара жатқан. Басымды сәждеге қоя алмай кетіп баратырым дедім дейді. Бауырлар, үлкен арман көп адамға бұл. Шүкір Аллаға, міне Алланың үйіне келдіңіз. Басыңызды сәждеге қоюға жазып тұр. Намазыңызды соңғы намаздай оқыңыз. Өйткені қайдан білесіз? Осы келіп тұрған құптан намазы сізге бұйыра ма, бұйырмай ма? Ал бұйырса, бұдан кейін таң намазы сізге бұйыра ма, бұйырмай ма? Бауырлар, бір намазға келеміз. Келе сала дүниені ойлаймыз. Ауырған басқа-басқа заттарымызды ойлаймыз. Бауырлар, білесіз ба, намазда тұрғанда ең Аллаға жақын сәттеріңіз болады. Сәждеде жатсаңыз, рукуғда тұрсаңыз, Аллаға ең жақын болған сәттеріңіз. Сол бір сәттерден ажырамауға, сол бір сәттерден айырылмауға әрекет жасамаймыз ба? Бір адам ғашық болатын болса, сол ғашығынан адам ажырамау керек емес пе? Сондықтан айтатыным, мынадай да бір сөз бар сөз соңында. Бір, білесіздер ғой, мына халықта айтылады. Мынау Ләйлі менен Мәжнүн деген адам болды дейді, бір-біріне ғашық болатын. Сонда сол Мәжнүн деген біреу намаз оқып тұрған адамның алдынан өтіп бара жатса, әлгі адам басын көтеріп, "Ей, кет бұлай намазымды бұзасың" деп тұр дейді. Сонда әлгі адам басын көтеріп айтады дейді. Мен Ләйліге ғашық болғаным сонша сенің алдыңнан өтіп баратқанымды байқамай қалдым. Бірақ сен Құдайға ғашық болсаң, менің өтіп баратқанымды сен де байқамайтын едің ғой деді дейді. Бауырлар, сәждеден көзіміз қанша кетіп қалады жан жаққа. Алладан жүрегіміз қанша секіріп кетеді. Соны орнықтыратын сол істі қолға алып оянатын уақыт келген сәт. Субханак Аллахумма ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфирука ва атубу илайка.